Үкімет келер жылы 18 заң жобасын әзірлейді. Олардың қатарында мұрағат ісі және мәдениет мәселелері, кәсіби парасаттылыққа тестілеу туралы құжаттар бар. Премьер-министр Әлихан Смайылов заң жобаларын жоспарға сай уақытылы енгізудің маңыздылығын айтты. IT саланы дамытуға арналған цифрлық кодекстің жобасы, білім және ғылым саласын дамытуды көздейтін нысаналы капитал қоры туралы заң жобасы әзірленеді. Биылғы жоспар аясында 5 заң жобасы үкімет қарауында жатыр. Осы жылы жоспардан тыс 18 заң жобасы әзірленіп, 70-ке жуық жекелеген күзету қаралды. Құқық қорғау органдарында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында жаңа заң жобасымен кәсіби әдептілікті тексеру институты енгізіледі. Осылайша мемлекеттік реттеудің өзекті міндеттерін шешуге қажетті заң жобаларын әзірлеу жоспарлануда. Заң жобаларын әзірлеу сапасы мен уақытылы ұсынылуына мемлекеттік органдардың бірінші басшылары тікелей жауапты екенін атап өтемін.